істер министрлігі терроризм актісі туралы жалған ақпарат берген үшін жауапкершілік қарастырылғанын еске салады. 25 қаңтарда Telegram мессенджерінде мектептерге шабуыл жасау қаупі туралы анонимді хабарламалар таралған. Аталмыш хабарлама Қазақстанның 6 қаласында түскен. Террорлық акт туралы көрінеу жалған хабарлау фактілері бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Барлық қажетті тергеу амалдары жүргізілуде. Кейбір жағдайларда ТМД елдерінен келген тұлғалардың қатысы бар екендігі анықталды. Шетелдік әріптестермен олардың қылмыстық әрекеттерін әшкерелеу мақсатында тиісті шаралар жүргізілуде. Лаңкестік акция туралы көрінеу жалған хабарлау 18 миллион теңгеден асатын 5 мың айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға немесе 5 жылға бас бостандығынан шектеуге немесе айыруға жазаланады. Дүрбелең болдырмау үшін полицейлер тұрғындар арасында және алдын алу мақсатында оқушылар арасында түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Қандай жағдайда да хабарламалар жалған болғанымен хабарламаларда көрсетілген орында да қауіпсіздікті қамтамасыз ету және қауіпсіздікті күшейту шаралары жүргізілуде. Сонымен қатар арандатушы жарияланымдар бар анонимді мессенджерлік арналардың әкімшілігімен жұмыс жүргізілуде. Атап айтқанда жалған ақпарат тарататын анонимді Telegram арнасы қазір бұғатталған. Бұл жұмыс әрі қарай жалғасын табады. Жалпы алғанда өткен жылы терроризм актісі туралы көрінеу жалған хабарлау фактісі бойынша полиция 215 қылмыстық іс қозғады. 40 адам анықталды. Оның 19-ы кәмелетке толмағандар, 7 адам сотталған, оның ішінде 2 адам кәмелетке толмағандар. Қорғаудың көмегімен кісі өлтірген күдікті ұсталды. Ауыр қылмыс Алматы қаласында жасалған. Оңтүстік астаналық әріптестердің мәліметінше күдікті Hyundai Elantra көлігімен қылмыс орнынан қашып кеткен. Қорғау бағдарламасы арқылы бейнебақылау камераларына мониторинг жүргізу барысында Шымкент қалалық полиция департаменті жедел басқару орталығының қызметкерлері көлікті анықтады. Көлікті ұстауға дереу патрульдік жасақтар жіберілді. Ер адам полиция қызметкерлеріне қарсылық көрсетпек болған, бірақ ол ұсталды. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Шымкентте ер адам үстіне бензин шашып өзін өртеп жібермек болды. Ол жедел байсын Гагарин көшелерінің қиылысындағы Шайгүл тойханасының төбесіне шығып алған. Оқиға орнына полиция, құтқарушылар, жедел жәрдем және полиция полковнигі Ұлықбек Мылтықов келді. Ер адам мүліктік дауды осылай шешпек болған. 2 сағат көндіргеннен кейін ер адам шатырдан түсті. Анықталғанда ер адам мүлік мәселесіне қатысты сот шешіміне наразылық білдірген. Жедел топ оқиғаның алдын алды. Қазір азаматтың өмірі мен денсаулығына ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. Түркістан облысында полицейлер көлік ұрлаған күдіктіні ұстады. Ордабасы аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері жедел іздестіру шаралары барысында өткеннің көлігін ұрлауға қатысы бар 35 жастағы жергілікті тұрғынды тоқтатты. Тәртіп сақшылары Шымкент Түркістан тасжолының бойында Opel Vectra көлігін жүргізіп келе жатқан күдіктіні ұстады. Белгілі болғандай, сол күні ол көшеде құпталмай тұрған көлікті байқап діттеген жеріне жету үшін оны ұрлап кеткен. Күдіктінің көлік ұрлығына байланысты тағы бір қылмысқа қатысы бар екені анықталды. Қазір ұрланған көлік заңды иесіне қайтарылды. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Биылдан бастап жүргізушілер жеңіл жол көлік оқиғалары кезінде полицияға жүгінбей немесе әкімшілік жауапкершілікке тартылмай ақ оңайлатылған тәртіпте сақтандыруға өтініш бере алады. Еуро хаттамасы тек 2 көлік апатқа ұшыраған жағдайда және жол көлік оқиғасы қатысушыларында міндетті сақтандыру болған жағдайда қолданылуы мүмкін. Бұл жағдайда үшінші тұлғалардың мүлкіне зақым келмеуі, ал жүргізушілерге физикалық зиян келмеуі маңызды. Жол көлік оқиғасының салдарынан дене жарақаты немесе адамның өміріне зиян келмеу керек. Және де екі жүргізушінің сақтандыру полисінің жарамды болуы ол арқылы жол көлік оқиғасы рәсімделеді. Яғни жол көлік оқиғасын рәсімдеу барысында еуро хаттама бағдарламасын екі жүргізуші ұялы телефондарына жүктеп тіркеледі. Тіркелгеннен кейін жаңа қосымша арқылы жаңа қолдануды басып ары қарай рәсімдейді. Жол көлік оқиғасы бойынша қойылған сұрақтың барлығына толыққанды жауап береді. Жауап бергеннен кейін өздерін ұялы телефондар арқылы суретке түсіреді. Суретке түсіріліп болғаннан кейін хабарлама келеді. Хабарламада жол көлік оқиғасы бойынша іс рәсімделді. Алдағы уақытта жол көлік оқиғасы орнына кете беруіңізге болады деген. Сол кезде жол көлік оқиғасына қатысушы жүргізушілер оқиға орнынан кетеді. Алдағы уақытта 15-20 күннің ішінде сақтандыру полисі арқылы жәбірленушіге келтірілген шығын есептеліп өндірілетін болады. Ішкі істер министрлігі көлік иелеріне үндеу жасады. Қауіпсіздікті қамтамасыз етуде жүргізушілердің рөлі ерекше. Көп нәрсе олардың зейінділігіне, тәртіптілігіне және ережелерді сақтауына байланысты. Ведомство жүргізушілерден жылдамдықты сақтауға және жаяу жүргіншілерге, әсіресе балалар мен қарттарға мұқият болуға ерекше назар аударуды сұрайды. Көлік жүргізу кезінде мобильді құрылғыларды пайдаланбаңыз. Көлігіңізге балаларға арналған орындықтарда айыппұл төлемеу үшін емес, қауіпсіздік үшін сатып алыңыз. Біз бірге жолдарды қауіпсіз ете аламыз. Әрбір адам өмірі маңызды. Ал сіздің жауапкершілікті көзқарасыңыз біреудің өмірін сақтап қалуы мүмкін. Жолдарда мұқият және жауапкершілікті болыңыз. Жол ережелерін сақтаңыз және қауіпсіз қозғалыс үшін қолдан келгеннің бәрін жасаңыз.
Өткен тәулікте Түркістан облысының төтенше жағдайлар қызметінің күштері 14 шақыртуға шықты. Оның ішінде өрт түсіндіруге құтқарушылар 12 рет барған. Мамандар азаматтарды өрт қауіпсіздігі шараларын сақтауға шақырады.